Ассаламу алейкум. Эфирде Арқа Ақпарат, студияда Оразғали Амангелдіұлы, Сурдо Дормада, Светлана Слесарская. Бүгінгі жаңалықтарға қысқа нұсқа тоқталайық. Шағын және орта бизнестің дамуы қарқынды. Облыста тіркелген 70 мыңға жуық бизнес субъектісінің 97% жұмыс жасауда. Бұл туралы облыстық әкімдікте айтылды. Биыл Қостанайға 144 жыл. Қала күніне байланысты қандай іс-шаралар өткізіледі? Шаһар басшысына баяндалды. Мемлекеттік қызмет абыройлы міндет. Қазіргі күні облыстың 20 қаласында 648 мемлекеттік орган жұмыс жасауда. Алдағы 2 жылда елдегі ауылдарда 655 алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету нысандары салынбақ. Бұл туралы үкімет басшысы Әлихан Смайловтың төрағалығымен өткен ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы іске асыру туралы жиында айтылды. Денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният бой көтеретін объектілердің қатарында физиотерапия кабинеті мен дәріхананы, фельдшерлік, акушерлік бекеттер мен дәрігерлік амбулаторияларды қамтитын заманауи медициналық бекеттер бар. Ұлттық жоба аясында 32 аурухананы жаңғырту және күрделі жөндеуден өткізу жоспарланған. Сондай-ақ мекемелерді заманауи медициналық жабдықтармен жарақтандыру жұмыстары да жүргізіледі деді. Бұдан бөлек дәрігер жетіспеушілігін жою мәселесі де қарастырылған. Премьер-министр денсаулық сақтау министеріне ұлттық жоба үйлестіру мен бақылауды күшейтуді тапсырды. Өңірде шағын және орта бизнестің әлеуеті артуда. Бұл мемлекет тарапынан қолға алынған қолдаудың нәтижесі. Бүгінгі күні облыста 69847 бизнес субъектісі тіркелсе, оның 97% жұмыс істеп тұр. Азаматтар кәсіптерін бастап, ұлттық жобаның шапағатын көріп отыр дейді сала мамандары. Облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың төрағалығымен өткен жиын барысында шағын және орта бизнесті дамыту мәселелері қаралды. Жыл басынан бері өңірде шағын және орта кәсіпкерліктің үлесі 4,14%-ға артып, 33%-ға дейін жетті. Сонымен қатар бизнес субъектілері өндіретін өнім үлесі де өткен жылмен салыстырғанда 31,17%-ға ұлғайып отыр. Жұмыспен қамтылғандар саны да айтарлықтай өскен. Бұл ретте кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жобаның берері мол дейді кәсіпкерлік және индустриялық-инновациялық даму басқармасының басшысы. Өткен жылы ұлттық жобаға қатысушылар 6202 жаңа жұмыс орнын құрып, 120 миллиард тенге сомасына салық төлеген болатын. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 22% артық. Атап айтқанда, пайыздық мөлшерлемені субсидиялауға және кредиттер бойынша кепілдендіруге 36 миллиард тенгеге 575 жоба мақұлданды. Ағымдағы жылы осы мақсаттарға бөлінген қаражат 6 айдың қорытындысы бойынша толық игерілді. Кәсіпкерлерді гранттық қаржыландыру да маңызды. Жарты жылдың ішінде 226 миллион теңгеге халықтың әлеуметтік осал топтарынан 164 кәсіпкер қолдау тапты. Жаңа жұмыс орындарының ашылуы тікелей бизнес субъектілеріне байланысты. Ал кәсібін дөңгелетемін деген жандар үшін мемлекет қашанда қолдау көрсетуге дайын дейді облыс әкімі. Мәселен, былтырдың өзінде 1783 бизнес жоба қаржыландырылып, 12,16 миллиард теңге бағытталған. Ал биыл бұл қаражат 14,14%-ға артып отыр. Құмар Ақсақалов жастарға қолдау көрсету маңызы мен механизмдеріне тоқталды. Жастардың қолдауы жөнінде өздеріңізді білесіндер, мемлекет басшының тапсырмасына сай жас азаматтарға бизнес ашамын деген азаматтарға 2,5%-пен 5 миллион теңгеге дейін несие беріледі. Биылдың өзінде біз ең кемінде 180 жас азаматтарды осы жұмыспен қамтимыз. Оған бюджет тарапынан 900 миллион теңге қарастырылған. Аудан қала әкімдері осы механизмді жақсылап жастардың арасында түсіндіру керексіңдер. Мамандардың сөзінше жас кәсіпкерлер кездесіп жататын кедергілердің бірі жүйелі жоспар мен стратегияның болмауы. Мәселен, бүгінгі күні өңірде 4698 бизнес субъектілері өз жұмыстарын тоқтатып тұр. Сол себепті де кәсіпкерлер палатасы 10,000 азаматты қаржылық және құқықтық сауаттылыққа бағыттайтын кеңестермен қамтамасыз етуді мақсат етуде. Сонымен қатар осы бағытта мен кәсіпкер атты жаңа құрал енгізілген. С этого года введен новый инструмент «Мен кәсіпкер».
Осы жылдан бастап кәсіпкерлердің құзыретін арттыруға бағытталған «Мен кәсіпкерін» атты жаңа құрал енгізілді. Бұл екі бағытта жүзеге асырылады. Біріншісі кәсіпке бағыт, бизнестің кемінде 40 субъектісін қамти отырып, салалық оқытуды ұсынуды қамтиды. 15 кәсіпкер сүт шаруашылығы бойынша оқудан өтті. Екіншісі әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталықтары. Бұл бағыт бойынша 211 әйел кеңес алды. 30 әйел киіз басу бойынша курстардан өтті, тағы 30-ы СММ бойынша оқудан өтті. Бүгінгі күні өңірде бизнес климатты жақсарту бойынша жұмыстар қатан бақылаудан нәтижеде жоқ емес. Мәселен, 2021 жылдың өзінде Қостанай облысы іскерлік ахуал рейтингінде республиканың 17 облысы мен қалалары арасында екінші орынды иеленді. Бұл жұмыстар қолданыстағы мемлекеттік қолдау шаралары негізінде жалғасатын болады. Жанар Ержанова, Родион Бабич, Қостанай телеарнасы. Биыл Қостанай қаласы өзінің 144 жылдық мерейтойын атап өтеді. Осыған орай облыс орталығында көптеген ойын-сауық бағдарламалары ұйымдастырылып, мерекелік іс-шаралар көрініс табады, дейді қала әкімінің орынбасары. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қостанай қаласының туған күнін мерекелеу шарасы 16 тамыздан басталады. Дәл осы күні қала қонақтары мен тұрғындары Сити орталық, Гаши көшесіндегі жағажай және Жасар сарайында жергілікті өнерпаздар дайындаған концерттік бағдарламаның куәсі болады. Празднование Дня города начнется 16 августа и продлится 4 дня. Қала күнін мерекелеу 16 тамызда басталып, 4 күнге созылады. Негізгі шаралар 18-19 тамызда өтеді. 16 тамыз күні сағат 21:00-де Мирас мәдениет сарайының шығармашылық ұжымдары қостанайлықтар мен қала қонақтарын Сити орталықта ретро-дискотекаға шақырады. Екінші күні 17 тамызда 6 шара жоспарланған. 17-18 тамызда өткен жылдағыдай мерекелік безендірілген екі қабатты автобус маршруттар бойымен жүреді. Біріншісі қала орталығы Гаши көшесінің жағалауы, екіншісі қала орталығынан бастап Жастар сарайы және кері бағытта. Экскурсионные маршруты не только познакомят жителей и гостей истории с достопримечательностями Қостанай. Экскурсиялық автобустар тұрғындар мен қонақтарды Қостанайдың тарихымен және көрікті жерлерімен таныстырып қана қоймай, сонымен қатар мерекелік іс-шаралар өтетін негізгі орындарды көрсетеді. Соның ішінде қала орталығындағы концерттік алаңдар, көшедегі жағалау. 17 тамызда Далафест аймақтық жобасы аясында облыстық ең үздік көркем өнерпаздар ұжымдарын атап айтқанда Рудный, Федоров, Қостанай аудандарынан келген қатысушылар кезекпен өнер көрсететін болады. Өткен жылы ұйымдастырылған кітап көрмесі қостанайлықтардың үлкен қызығушылығын тудырды. Қазақстан ұлттық кітапханасының 2021 жылы Қостанай облысын ең көп кітап оқитын өңір деп тануы кездейсоқ емес, дейді Мәжит Шүленов. В этом году вновь всех любителей книги приглашаем 18-19 августа. Биылда барша кітап сүйер қауымды 18-19 тамызда қала орталығында өтетін Қостанай кітап жәрмеңкесі 2023 жылы кітап көрме жәрмеңкесін тамашалауға шақырамыз. Жәрмеңкеге 10-ға жуық қазақ баспасы қатысады деп жоспарлануда. Оның ішінде Алматы кітап баспасы, Мектеп, Аруна, Қостанайлық балалар үйі және тағы басқасы. Қостанайлықтар кітапты баспа бағасынан сатып алып, танымал жазушы ақындармен кездесіп, әдеби жаңалықтармен танысады. 18 тамыз күні сағат 14:00-ден бастап қалалық спорт сүйер қауымға арналған спорттық ойын-сауық бағдарламасы, алып фигуралар мен шахмат ойыны, тоғызқұмалақ, футболдан еркін стиль, баскетбол лақтыру жарысы күтілуде. Ал 17:00-ден бастап кикбоксинг, ММА, джиу-джитсу, карате және тағы да басқа 16 түр бойынша жекпе-жек фестивалі өтеді. Қостанай қаласының туған күніне орай іс-шаралар тізбесі көп, барынша жоғары деңгейде ұйымдастыруға тырысу қажет, және оларды уақыт жағынан халыққа ыңғайлы ету қажет. Сонымен қатар қауіпсіздікке де баса мән беріңіздер. Күні-түні қала көшелерінде, жағажайларда кезекшілік жасау керек, себебі адамдардың қауіпсіздігі маңызды. Жағалаудағы сахнада қостанайлықтар фольклорлық ұжымдардың қызылордалық Қорқыт сазы қобызшылар ансамблінің және біздің Мирас фольклорлық ансамблінің өнерін тамашалай алады. Сонымен қатар мұнда Алматыдан келген Орда этножобасының қазақ батырлары өз бағдарламасын ұсынбақ. Әлия Құлтанова, Диас Бейсенов, Қостанай телеарнасы. 21 жастан 35 жасқа дейінгі жастарға бизнесті дамытуға қолдау көрсету мақсатында Аграрлық кредит корпорациясы арқылы жылдық 2,5%-бен 5 миллион теңгеге дейін соммада жеңілдетілген кредит беріледі. Бұл мақсатқа Қостанай облысына бюджеттен, республикалық бюджеттен 900 миллион теңге қарастырылған. Жастардың бизнес жобаларын іріктеу жөніндегі конкурстық комиссияның кезекті отырысы өтті. Отырыста 7 өңірден 13 өтінім қаралды.
Жобалар арасында мал шаруашылығы бойынша 3 жоба, ет сату үшін ірі қарамалдың аналық басын өсіру. Халқа қызмет көрсету бойынша 6 дүкендер мен ойын клубы үшін жабдықтар сатып алу бойынша 4 жоба таңдалды. Отырыста бірнеше бизнес жобалар көзге түсті. Олардың бірі Рудный қаласында оқу жаттығу сабақтарын және де басқа да дене шынықтыру спорттық іс-шараларын өткізу. Білім алушылар арасында салауатты өмір салтын насихаттау, спорттық бағдарламаларды, спорттық сауықтыру жобаларын іске асыру мақсатында спорт және өнер академиясын ашу болды. Сондай-ақ, Мендіқара ауданында кілемдерді химиялық тазалау қызметін ашу жоспарлануда. Ол үшін арнайы жабдық қажет. Автоматтандырылған жүйе барлық кілемдерді 100% тазартуға мүмкіндік береді. Ауданда мұндай қызметтер бұрын көрсетілмеген. Мемлекеттік қызмет – бұл мемлекеттік басқаруды ұйымдастырудың жетекші рөлі атқаратын маңызды элементтерінің бірі. Осы саладағы 2023 жылдың бірінші жаршылыны бойынша департамент басшысы есеп берді. Кәсіби мемлекеттік аппаратты қалыптастыру, заңнаманың сақталуын, бақылау сияқты бірқатар тақырыптар қозғалды. Департаменттің негізгі қызметі мемлекеттік қызмет саласындағы саясатты іске асыруға, қызмет көрсету сапасын бағалауға және заңнаманың сақталуын бақылауға бағытталған. Бүгінгі күні облыстың 20 қаласы мен аудандарында 648 мемлекеттік орган жұмыс істейді. Мемлекеттік қызметке іріктеу арқылы ауқымды жұмыс облыстың барлық мемлекеттік органдарында жүргізілді. Госорганов в первом полугодии объявлено конкурсов на более чуть полутысячи вакансий. Биылғы бірінші жартышылдықта мемлекеттік органдар 531 конкурс жариялады. Оның ішінде 325 адам қабылданды. Біз әлеметтік желілерде 12 тікелей эфир өткіздік. Бейне нұсқамалар, буклеттер, үлестірме материалдар, қосыналықтардың онлайн және офлайн сауалнамаларын және тағы да басқа бағдарламалар әзірленді. 100% бақылауды қамтамасыз етілді. Ал конкурстардың жартысынан көбі департамент бақылаушылардың қатысуымен өткізілді. Одан бөлек әдеп жөніндегі кеңестің жұмыс жоспарына сәйкес демалыс беру, сапар шығындарын төлеу және мүлікті сенімгерлік басқаруға беру бөлігінде мемлекеттік қызметшілердің құқықтарын сақтау бойынша тақырыптық талдауларды қарау көзделген. Сапар шығыстарын төлеуді талдау қорытындысы бойынша 6 жергілікті атқарушы органда 1 450 000 теңгеден астам соммаға сапар шығыстарын уақытылы төлемеудің 29 факті анықталған. За первое полугодие текущего года было установлено около 400 нарушений законодательства в сфере государственной службы. 2023 жылдың бірінші жартыжылдығында облыстың 24 мемлекеттік органында заңнаманы бұзудың 385 фактісі анықталды. 196 мемлекеттік қызметші қайта өңдеудің жалпы саны 379 сағат 34 минутты құрайды. Есепті кезеңде үстеме жұмысқа тартылған 30 қызметкерге 731802 теңге көлемінде өтемақы төленді. 16 адамға 78 сағаттан астам демалыс берілді. Жыл соңына дейін е-қызмет интеграциясымен оны белгілеу мүмкіндігі бар барлық мемлекеттік органдарда қатынас құруды бақылауды қамтамасыз етуге ниетті. Ағымдағы жылы мемлекеттік қызмет саласында 2 миллионнан астам қызмет көрсетілді. Электрондық түрде көрсетілген қызметтер санының оң үрдісі сақталуда. Бұл көрсеткіш соңғы 3 жылда 95% құрайды. Әрбір халқы қызмет көрсету орталығында және мемлекеттік органдарда олардың құқықтары мен заңды мүдделері бұзылған жағдайда департаментке шағымдану туралы ақпараты бар баннерлер мен плакаттар орналастырылған. Күлім Қажымғызы, Диас Бейсенов, Қостанай телеарнасы. Еліміз бойынша жоғарғы оқу орындарына түсу үшін білім гранттары конкурсына өтініш қабылдау жалғасуда. Науқан 20 шілдеге дейін жүзеге асырылады. Білім гранты егерлерінің тізімі 10 тамызға дейін жарияланбақ. Биылғы жылы жоғарғы оқу орындарындағы бакалавр санатына 73 000 грант бөлінді. Ерболат Әзірханов 17 жаста мектепті тәмамдап, жоғарғы оқу орындарының құжаттарын жинауда. Ұлттық бірыңғай тестілеуден информатика және математика пәндерінен 105 балл еншілеген. Ендігі мақсаты осы бейімділік пәндер бойынша өзі қалаған мамандыққа түсу, дейді талапкер. Өзім информационный технология және кибербезопасностьқа үміткер ретінде беріп отырмын. Және де оның үстіне информатика пәнінен мұғалімдер даярлайтын бағытты таңдап отырмын. Гранттан үміткер болып отырмыз. Астана IT университеті және де Гумилев атындағы ЕНО-ға тапсырып отырмын. Және жаңа кибербезопасность пен IT-дің өзін Астана IT университетке бердім. Ал даярлау бойынша ЕНО-ға. Мемлекеттің білім грантына үміткерлердің бірі Нұрсұлтан Төлеген шығармашылық емтиханнан 96 балл алған. Өңірлік университет туралы тек жақсы пікірлер естіген. Сондықтан аймақтың оқу орнына түсуді жөн көрген. Дамуға жақсы мүмкіндік, сапалы білім алуға барлық жағдай жасалған, дейді мектеп түлегі. По специальности учитель физической культуры. Мен бұл мамандықты таңдаған себебім спортты жақсы көремін, салауатты өмір салтын ұстанамын. Өзімнің арманымды орындау үшін Қазақстан тарихымен оқу сауаттылығынан шығармашылық емтихан тапсырдым. Бұл оқу орны
орны үйіме жақын әрі таныс орта, өзімнің қалам. Ұлжан Ысқақпада өз ұлына қолдау көрсету мақсатында бірге келген. Оның айтуынша, баласының спортқа деген сүйіспеншілігі ерекше. Сондықтан өзі таңдаған жолда жақсы маман боларына кәміл сенеді. Университет больших возможностей, перспектив. Байтұрсынов университеті үлкен қадамдарға жол ашады. Балам кішкентай кезінен волейбол, баскетбол, футбол және тенниспен айналысады. Сол қызығушылығын арттыру әрі өмірлік жолын табуға осы жерге келіп отырмыз. Әрине толқып тұрмыз, гранттан үміттіміз. Өткен айдың 20-сына шілде айының 7-сіне дейін шығармашылық емтиханға өтініш қабылдаған. Талапкерлер 8-нен 15-сіне дейін емтихан тапсырды. 17-сінен бастап алған гранттарға өтініш қабылдау 20-сына дейін жалғасады. Қабылдау бөлімі күшейтілген режимде жұмыс істеп, демалыс күндері де құжаттарды қабылдауда. Бірінші күні 485, екінші күні 230 өтініш келіп түскен. Күні кеше Zoom платформасы арқылы вице-министрмен өткен жиналыста белгілі болғандай, жалпы 1111 арыз жиналған. Одан бөлек педагогикалық мамандықтар квота арқылы 360 грант бөлінген. Өтінішті мектеп түлектерінен басқа колледж аяқтаған жастар да тапсыралады. Бүгінгі күннің өзінде бұл бағыт бойынша 70 талапкер ұсыныс тастаған. Мақсатты грант едік. Это мне Маңғыстау, Атырау, сосын Ақтау бар, ішінде Түркістан бар, Қызылорда бар. Грант таңдағанда оларда бірінші жалпы грант деп шығады конкурс, екіншіден мақсатты грант деп шығады. Сонда олар екі мамандық белгіледі. Допустим, бір мамандық жалпы конкурспен қатысалады, екінші сол мамандыққа мақсатты грантпен қатысалады. Грант ұтып алса, олар бізде оқиды, бірақ олар сосын өздеріне кетіп, сол жақта үш жыл отработка жасалады. Қазір талапкерлер, біз вуз арқылы басқа университеттерге де арыз береді. Олардың да гранттарын қабылдап атырмыз. Медицина болсын, сосын бізде нефтегазовый мамандықтар жоқ, сол бәрі мамандықтарға, басқа вуздарға арыз қабылданып атырмыз. Еске сала кетейік, биыл құжаттарды қабылдау ЕГОВ онлайн платформасы арқылы немесе жоғарғы оқу орындарының қабылдау комиссиялары арқылы жүзеге асырылады. Сондай-ақ виртуалды қабылдау комиссиясы да жұмыс істейді. Құжаттарды кез келген орналасқан жері бойынша қабылдану жүргізіледі. Күлім Қажымғызы, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы. Өзге де тақырыптарға тоқталсақ, биылғы бірінші шілдеден бастап Қазақстанның табиғатты қорғау мекемелері қызметкерлерінің жалақысына 100% үстеме ақы қосылды. Бұл туралы үкіметтің баспасөз қызметі мәлім етті. Ведомствоның ақпаратынша құжатта адам өмірі мен денсаулығына қауіп төндіретін жұмыс үшін қосымша ақы белгілеу көзделген. Еңбек жағдайлары ерекше құрылымдарының қатарында жануарлар дүниесін қорғау, орманды қорғау және қалпына келтіру, мемлекеттік орманды қорғау және тағы басқа мамандандырылған ұйымдар жатады. Енді қызметкерлердің орташа жалақысы атқаратын қызметі мен жұмыс өтіліне байланысты 101 мыңнан 320 мың теңгеге дейін ұлғаяды. Жалпы осы салада 12876 қызметкердің жалақысы көтеріледі. Бұл шара білікті кадрлардың тұрақтап қалуына және жалпы жұмыстың тартымдылығына арттыруға мүмкіндік береді. Полиметал серіктестігінің ұйымдастыруымен Бейімбет Майлин атындағы ауданда металлург күні атап өтілді. Сала қызметкерлерінің кәсіби мерекелерінің кең көлемде тойлап, өз отбасыларымен бірге қызықты ойындар мен іс-шараларға қатысты. Айет ауылында сонымен қатар балаларға арналған ойындар ұйымдастырылып, белгілі эстрада жұлдыздарының қатысуымен концерттік бағдарлама қойылды. Толығырақ әріптесім баяндамасында. Металлург күні Варваринская кәсіпорнынан бастау алды. Мұнда зауыт қызметкерлері мен олардың отбасыларына қызықты іс-шаралар дайындалды. Бағдарлама отбасының әрбір мүшесін процеске толықтай тарту мен көңіл күйді қамтамасыз етуге бағытталған. Шараға қатысушыларды екі топқа бөліп, кезеңдерден тұратын бағдарлама ұйымдастырылды. Біріншісі шығармашылық арт-жоба, екіншісі кәсіпорын бойынша экскурсия жасау. Арт-жобаға сәйкес қатысушылар киімге сурет салу арқылы өз шығармашылықтарын көрсетеді. Әркім ұран жазылған трафаретті таңдап футболкаға суретін сала алады. Көптеген тұрғындар туындыларын өздерінің жеке элементтерімен толықтырды. Және бұл кезең аяқталғаннан соң шыққан нәтиже қатысушылардың өздеріне сыйлық ретінде таратылды.
шармашылыққа бағытталған ойын спорттық шараға ұласты. Балалар мен атаналар бірігіп скетбол ойнауға кірісті. Мұнда кім рингте көбірек доп жинаса, сол жеңімпаз атанады. Екі команда да жеңіске деген құлшыныс пен жақсы дәлдік көрсетті. Байқау жеңімпаздарына бірден сыйлық ретінде Полиметал компаниясының маркасы белгіленген шынаяқ пен білезіктер табысталды. Кешке қарай Айет ауылы мерекенің нағыз орталығына айналды. Балалар үшін әртүрлі ойындар бар аймақ орналастырылды. Балалар түрлі түстік квесті орындап, шардан құралған дартс ойнады. Әр ойынның жеңімпаздарын тәтті сыйлықтар күтіп тұрды. Кішкентай бүлдіршіндер үшін жақын маңда батут орнатылды. Онда балалар көңіл көтеріп, сергіп алды. Мне очень нравится вот данный праздник. Маған бұл мереке ерекше ұнайды. Жыл сайын тағатсыздана күтемін. Бауырларымды алып, достарымызбен көрісіп, кеш батқанша осында уақыт өткізуге тырысамыз. Металлургтер күні біздің ауылда ылғида осындай жақсы атмосферада тойланады. Мне нравится участвовать в разных конкурсах. Маған әртүрлі сайыстарға қатысқан ұнайды. Металлургтер күніне арнайы ұйымдастырылған бұл шара әртүрлі ойындар мен сыйлықтарға толы. Сонымен қатар тек балалар ғана емес, ата-аналарымызды атсалысып бірге көңіл көтереміз. Мерекелік концертті тамашалауға Айет ауылының тұрғындары мен қонақтары көптеп жиналды. Көрермендерді танымал әртістер, әншілер мен шығармашылық ұжымдардың қатысуымен қызықты бағдарлама күтілді. Тұрғындар мерекелік іс-шарада ән салып, би билеп жағымды әсер алды. Металлург күнімен кеш қонақтарын Варваринская кәсіпорнының директоры Абдурахман Исаев пен аудан әкімі Қайсар Мыржақыпов құттықтады. Уважаемые коллеги, уважаемые жители района Бейімбет Майлина. Құрметті әріптестер, құрметті Бейімбет Майлин ауданының тұрғындары, сіздерді басты кәсіби мереке металлургтер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Баршаңызға зор денсаулық, бақыт, болашақта табыс, әсіресе өндірістік табыс тілеймін. Мерекелеріңіз құтты болсын. Профессия металлурга является востребованной. Сіздерді кәсіби мерекелеріңіз, металлургтер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Металлург мамандығы сұранысқа ие және көптеген артықшылықтарға ие. Сонымен қатар металлургтың жұмысы әрқашан қиын, шеберлікпен жауапкершілікті, жан-жақты жұмысты, мамандардың барынша шоғырлануын талап етті. Сіздерге, қымбатты металлургтер, күнделікті еңбектеріңіз бен сүйікті істеріңізге берілгендіктеріңіз үшін шын жүректен алғыс айтқым келеді. Бұдан кейін сахна төрінде Варваринская акционерлік қоғамы кәсіпорнының үздік қызметкерлері марапатталды. Жұмысшылар өндіріс озаттары ведомстволық наградалармен, медальдармен, облыс әкімі серіктестік басшылығының алғыс хаттарымен марапатталды. Осы марапаттардың бірі мұнда жұмыс жасайтын фабриканың технологы Евгения Читарёваға бұйырды. Ол университетті бітіргелі бері тау-кен саласында еңбек етіп келеді. Компанияға 2020 жылы қосылған. Бұл еңбегі үшін берілген бірінші марапат емес екенін айтты. Сегодня такой день. Маған әртүрлі сайыстарға қатысқан ұнайды. Металлургтер күніне арнап ұйымдастырылған бұл шара әртүрлі ойындар мен сыйлықтарға толы. Сонымен қатар тек балалар ғана емес, ата-аналарымызды атсалысып бірге көңіл көтереміз. Марапатталғандардың қатарында Варваринск акционерлік қоғамының бас механигі Анатолий Киреневич пен қалдық қоймасының бастығы Жандос Тоқкужин де бар. АО «Варваринск» устроился в 17 году. «Варваринск» акционерлік қоғамында 2017 жылы механик болып жұмысқа орналастым. Одан кейін аға механик болып жұмыс дедім. Бүгінде бас механик қызметін атқарудамын. Осы қызметте алғашқы дипломды алып жатырмын. Работа с 11 года. 2011 жылдан бері жұмыс істеймін. Менің жұмысымның мәні алаңды басқару, қалдық қоймасы мен сонымен қатар қалдықтар қауіпсіздігі. Мен марапатқа өте қуаныштымын. Мен өзімнің басшылығыма, ұжымыма алғысымды білдіремін. Және Варваринск акционерлік қоғамы қызметкерлерін металлургтер күнімен құттықтаймын. Мереке қатысушыларын қазақстандық танымал әртістер, дуэттер мен бойзбендтер құттықтады. Түнге дейін таланттар көрермендерді жарқын би әуенімен қуантты. Бағдарламаның хедлайнері Гроф диджей болды. Мерекенің керемет нүктесін қойды. Аспанда шашылған жарқын түрлі түсті қойылымды жүздеген адам тамашалады. Биыл Полиметал өзінің 25 жылдығын атап өтуде. Бұл уақыт аралығында ондаған карьерлер игеріліп, бірлестік кәсіпорындарында мыңдаған адам еңбек етіп жатыр. Олардың барлығы өндірісте үздік нәтижелерге қол жеткізіп отырған бір тұтас отбасы. Әрдайым бірге демалып, маңызды күндерді атап өтеді. Әлия Құлтанова және Родион Бабич, Қостанай телеарнасы.
Қосанайда бокстан орал және қорған айтеновтерді еске алуға арналған халықаралық турнир өтіп жатыр. Жарысқа алыс-жақын шетелдерден спортшылар қатысуда. Асықты өлкедегі дүбірлі дода жайында тілшіміз тарқатсын. Ағайынды орал және қорған айтеновтердің рухына арналған турнир биыл 23-ші рет ұйымдастырылып жатыр. Халықаралық мәртебеге ие сайысқа бұл жолы 8 елдің былғары қолғап шеберлері қатысуда. Басаяғы 4 күнге оласатын дүбірлі дода 115-ке жуық спортшының басын қосты. Сен тұр мен атайын деген сайыпқыран жігіттер 100-ден жүйрік шығып жеңіс тұғырына көтерілмек. Бұл өте жоғары деңгейде өтетін турнирдің бірі. Осы жерде талай қазіргі таңда әлем чемпиондары біздің Қазақстанның, Азия чемпиондары, олимпиада чемпиондары бәрі де жастар кезінде осы рингте бокс өскен. Осыдан шығатын боксшылар болашақта тағы да халықаралық турнирлерде өнер көрсетеді. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының бірінші және екінші, үшінші нөмірлі боксшылары бокс өсіп жатыр. Сүндет Оразбеков қазір 18 жастам бокспен шұғылданып жүргеніне биыл 8 жыл. Осы аралықта ол біраз белестерді бағындыра білген. Облыстық республикалық турнирлердің жеңімпазы. Бұл жолы алғашқы кездесуден сүрінбей өтіп жеңіске қол жеткізді. Бірінші кездесу болған, 7-3 есебімен жеңдім. Қарсыласым өте мықты болған. Сол шеберлігім арқылы мен сол жеңіске жеттім. Екінші кездесу одан да мықтырақ болады деп ойлаймын. Дәстүрлі жарысқа Ирак, Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Қытай және Қазақстаннан былғары қолғап шеберлері қатысып жатыр. Турнирдің негізгі мақсаты салауатты өмір салтын насихаттап, боксшылардың жетістіктерін кеңінен дәріптеу. Дүбірлі дода 22 шілдеге дейін жалғасады. Айта кетейік, аталмыш жарыста кезінде Геннадий Головкин, Серік Сәпиев сынды кәсіби боксшылар да өнер көрсеткен. Жанар Ержанова, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы. Арқа ақпарат өз мәресіне жетті. Амандықта жүздескенше.